Солтүстік Қазақстан облысындағы Сергеев су қоймасы бұрын-соңды болмаған межеге жетті. Таңға 8-дегі мәлімет бойынша бөгет үстімен ағып жатқан судың биіктігі 4 метр 15 сантиметрге жеткен. Осыған байланысты Есіл өзенінің бойындағы Бірлік, Жарқайың, Қаратал, Николаевка ауылдарының 100-ден аса тұрғыны алдын ала қауіпсіз жерге көшірілді. Мыңға жуық мал да кетілді. Төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша қазір облыс бойынша 28 жол аумағын су шайып жатыр.